Ақбосағаның алтын діңгегі Атырауда алғаш рет ақжаулықты әжелер мен арнаулы техникалық кәсіптік білім беретін оқу орындарының студент қыздар арасында қалалық байқау өтті. Жеті жұп қатысқан сайыста олар бірнеше кезеңдер бойынша сынға түсті. Таныстыру, сұрақ жауап, қазақ халқының ұмыт қалған тағамдарын дайындау, шаш өру және қазақ халқының салт-дәстүрлерінен сахналық қойылымдар көрсетті. Шараның мақсаты қазақ аналарының бейнесін ұлықтап, ұрпақтар сабақтастығын нығайту, өскелең ұрпаққа ұлттық құндылықтарды дәріптеу. Әжелер мектебін, әжелер институты деп айтып жатамыз ғой, соларды қалыптастыру болды. Және де бұл сайыстың торында әдет құрыптар, сонымен қатар қазақтың ұмытылып бара жатқан шаш өру бойынша сайысқа түсті әжелеріміз. Жалпы әжелердің дайындығы жақсы, жоға арнаулы орта білім беру ұйымдарындағы колледждердегі студент қыздар да жалпы қазақтың салт-дәстүрін білетін өнегелі тәрбиелі отбасындан шыққан қыздар деп айтқым келеді. Қазақтың салт-дәстүрлерін ұмытып батырған ырым жырымдарды барлығын қазіргі жастар біле бермейді. Мінекей бір әже, бір қыздардан біріктіріп, қол ұстастырып, сахна төріне шығарып, қазақтың ұмыт қалған салт-дәстүрлерін жастар бойына дарытуда бұл мынау қалалық әкімшілік үлкен жұмыстар атқарғаны игі шара деп түсінемін.